Өткен ғасырда орын алған сталиндік репрессия елдің есінде мәңгіге қалды. Сол кездегі солақай саясаттың кесірінен 8000-ға жоқ жерлесіміз зардап шекті. Олардың 1500-ы аяусыздықпен атылған. Бүгін жала жабылып, тағдырдың тауқыметін тартқандарды еске алу күні. Осыған орай солтүстік қазақстандықтар саяси қуғын-сүргін құрбандарына арналған ескерткіш басына жиылып, гүл шоқтарын қойды. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Өткен ғасырдың басында түрлі жала жабылған жандар атылды, итшеккенге айдалды, темір торға тоғытылды. Тоғыз ауыз сөздің тобықтай түйінін айтсақ, сталиндік репрессияның зардабын көп тартты. Тарихқа үңілсек, еліміздегі 100000-нан астам адам саяси қуғын-сүргінге ұшырапты. Оның ішіндегі 25000-ы атылған. Құрбан болғандардың ішінде азаттықтың ақ таңын аңсаған алаш көсемдердің де барын білеміз. Я, дана халқымыздың тұтас бір бөлігі тоталитарлық езгінің құрбаны болды. Осының кесірінен талай жанияның шаңырағы шайқалып, жақыннан айырылған жандардың қабырғасы қайысты. Бұның бәрі тарих қойнауында қалған анық, бірақ та зұлмат заманның ауылы алыстығанымен келтірген зардаба әлі күнге елдің есінде сақтаулы тұр. Ел басына төнген осындай зұлматтан біздің облыста шет қалған жоқ. Оған мына еске алу қабырғасында тасқа есімдері жазылған. 7000-нан астам адамның тәңірі куә. Бүгінгі күні жазықсыз шапа шеккендерді еске ала отырып, тарихтың осы бір зұлмат кезеңі қайталанбаса екен деп тілейміз. Солақай саясаттың тауқыметін көргендерді еске алуға арналған шара барысында жергілікті жастар өлең оқыды. Олар сталиндік террорға ұшырап, сол кездегі қиындықты жырлаған ақиық ақын Мағжан Жұмабаевтың туындысын жүрекке жеткізіп орындады. Кейін жиналған дүйім жұрт саяси қуғын-сүргін құрбандарына арналған ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Алғашқы гүл шоғы облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың атынан қойылды. Бұдан соң көпшілік құрбан болған жандарды бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Жалпы ресми мәліметтерге көз жүгіртсек, саяси қуғын-сүргін жылдары 1500-нан аса жерлесіміз атылыпты. Оққа ұшқандардың арасында Сейілхан Шаяхметовтің ағасы Құрмаш Шаяхмет те бар. Өмірін тау-кен өнеркәсібіне арнаған теріскейлікке 1937 жылы үш түрлі жала жабылып, салдарынан темір торға тоғытылыпты. Арада ұзақ уақыт өтпей, азамат ату жазасына кесілген. Түрмеге түсіріп, мынау жала жауып, мынау японский милитаризм деген сөз, мынау алаш орданың организаторы деп Алматыдағы сол кісі 7 айдан кейін 38 жылы 12 февральда ату жазасын берген. Енді содан кейін міне ол кісі сол осы 80 жыл өтті, биыл міне 80 жыл болды 12 февральда ату жазасын алған. Оққа ұшқан азамат халық жау атанды. Бұл марқұмның туған туыстарына ұзақ жылдар бойы қара таңба болып басылып келіпті. Мәселен, Сейілхан Шаяхметов үкіметке қарсы шыққан жанның бауыры болған үшін бірнеше рет партияның құрамына кіре алмапты. Бұл қиындықтар артта қалды. Мамыр айында Құрмаш Шаяхметовтің есімі саяси қуғын-сүргінге ұшыраған 7620 адамның аттары жазылған тақтаға енді. Осылайша биыл бұл тізім тағы толықтырылған. Көкшетау облысынан бізге ауысқан 4 ауданның 953 кісісі. Енді жуырда тағы да 8 кісінің есімін жаздық. Өйткені бәрі бірге хабар беріп, менің де әкем бар еді ғой деген сияқты. Бірақ біз негізгі бұл нені тізімді КГБ-нің архивінен алдық. Айта кетейік, болашақта қаламызда осы тақтаға енген жандарға арналған музей ашу жоспарланып отыр. Байболат Бектемірұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.